На прошлой неделе в ООО ПМК «Илишевская» прошло отчетное собрание, где принимал участие заместитель главы администрации района Ильнур Хайбрахманов. С докладом выступили руководитель организации Руслан Нурмухаметов и главный инженер ООО ПМК «Илишевская» Ришат Маганавиев. 2020 жылына Илишевская ПМК 12 миллион 956 мың сомдық іш башқарды. Шул есептен бір фатир 1 миллион 380 сом сатылды. Ауыл территориялары комплекслы программасы бойынша еске Қырғызда шақсы йұрт түзілді күнде. 2 миллион 838 сом. Шулай ук подряды бойынша түзіліш ішлері башқарылды. Bu объектлар Худайбердин 5/1 адресы бойынша авария халіндегі тұрақтан көшіру программасы бойынша көпфатирлы йұрт түзілді. Советская Урам 24 тоже көпфатирлы йұрт. Һәм Ябалақ ауылында мәдениет милли проекты бойынша ауыл клубы салдық 300 орынлы. 2020 жылының сентябрь айында поликлиника қаршысында 35 фатирлы тұрақ йұрт түзеле башланды. Қазір әлгі вақытта біздің икенче хатқа кирпич салу эшләре бар. В ходе собрания были подведены итоги работы за 2020 год и озвучены задачи на предстоящий. Собрание завершилось награждением передовиков. Плотнику Шамилю Валиеву и трактористу Динару Гуламанову вручили почетные грамоты администрации района.